ұлттық банкі базалық ставканы төмендетті оның жылдық мөлшерлемесі енді 15,75 пайызды құрайды бас банк тегілер бұл шешімді инфляциялық болжамдардың өзгеруі өз және инфляцияның баяулауымен түсіндірді еске салсақ ол қазан айында 10 пайыздан сәл асқан еді жалпы инфляцияның төмендей бастауына оның жаһандық салмағының төмендеуі логистикалық тасымал желілерінің қалпына келе бастауы әсер етуді. айта кетейін базалық ставка екінші деңгейлі банктер беретін несие құны мен азамат тарға берілетін несие мөлшерлемесіне тікелей әсер ететін көрсеткіш